Еще раз. Дай. Оу. Оу. Билеттаги. Динях кылдык. Спортивно-стрелковый комплекс Олимпиец. Кандидаттар дарабылырын. Бүгін спортин күрәктейтін наконец-то устакеллип. Ратта уже Джон Богота этерете комментарийга еген бәләре дәтәчеләр спортин устоханады ди. Кайдактан хатан калбеккә җудын бу бүгін күрәктейтini күрәкәллим. Мен күрәктә хәдәф спортин ди. Бу Маганский тракка бар, 6 километр. Биятен көдө хаманны бит. Бу сырынан төһәни бит. Сатыга бапалды грастир күдүктә. Хада барты Елизавета. Бу кирилестә бит бу һәр карамай җебарты. Стуакка калдым. Шашлык кайгын себептене. Бу дикәре булар. Интуитивно. Сахашут клуб. Так, оннан булдылар. Так, бу дикәре отта. Карпов тилерде. О, на метод роллер. Да, балай да улахан комплексы битти. Онна условияты бар да бар. Бу. Чокка. Oh. Hey. Oh. Turun dulu. Oh. Hey. Oh. Hey. После номера Кобяков начинает Азот тен патрон. Рома! Рома! Дай!
Привет. Второй. Кемеге шанс берди. Ne şans bitti o. Кайсыда көрөктө ортолоото да. Biten ne? Biten koşar. Bir de hegdi bolar da. Bu manna de, bu manna reti de. O se bir de grup oldu bir de koşar ko. Artık da heyecanlı. Каз группа бар. Tabii gitsin. Ağustos fast grup. Аны по классам арасаларда или кайдакты. Ho, böyle bana смешанный талар он теген ки арар. А, блин, по итогам перестрелок тебе курдук да. Ağus. Onu istim. Tohtoa da bihi. Daha istafetti. Bitten ki he bihi. Hüngüstü bitti. Onu pola. Kolya türdü hüstü. Oldu. Bir kolyanın tanesi bit. Короче. Ат аял хуак да. Ayal bak. Ayal diyor. Кандай бар икер кайжок. Anla da jarım. Беретте да. Афанасий Пантелеймонович, охотник на Ярославского. Второй Николай Бортов, третий Додохов Василий. Показ полетов первый командует. Пестерец Дмитрий, первому старт. Дай! Так. О! Эй! Второй! Так. О! Да. О. Да. А. Да. Мандемия тахажалар бит. А.
А. О. А. О. А. Хоу. Первый. Бата перестрелка битті да. Ау, күрәк. Башы битті да. Серия битті да. Биден Ага, онтан білі тоқылары. булланы результат ақықтақ. Мгм. Потом булланы финальный булыр. Финалға қасқа Лучших кере. результатов суперфиналга кесет. Алта кейді. Ага. А, На төрт площадка булыр. а. Ковалаттарым я. Да. Зайчика нажми. Игорь, не то там. Дай. Дай. А, мен угон курдук. Ал. Ал. Қаддаға аттың егер. Күріқті хейті бүгіне. Финалға келдің да? Бетиме. Битегер. Биттен кал. Кылай алдым битегер. Настрел тебе, настрел. Надо. Жарып те. Жертв надо. Жертваны. Қайдар күріқті қайдақ бара тұрар. Погода күнші бұл бұлақты. Погода шуй номеран. Это их отдара. Асло. Чудик. Отук тугу жаримон патурада. Ата осенен бұл күріқті қайдақ бұралыға мен үшедік бүдбәппен де. Бұл бастан тоқтен болыр. Престрелка кенден ду қайдақ ту. Пристрелил, бұл компакт спортинг деді. Иди ол машинкалардан тақаби мишенleri программаны таған еде. Манна холора бұл. Дистойка программа. Ол кырдықына одиночный тоқтарды. Оны бир плюсовой. Одиночный ден аты? Там Бир мишень. бир мишень кадыр. Ага. Машинката. Онда плюсовой ден екі кәдір да? Ага. Плюсовой. Одиночкаға ән бир мишенник кететін табақтақ. Бастығы ғызда қалата 2 шансың бар болар. Онтан плюсовойға уже ән қаз бидді мишенни биддетері тақтақ. Онтан қастықта тағаты чоғына. Бұл бір серия бұл кеддігі? Хүбебес. Площадкаға? Хүбебес бұл. Онна бұл кес площадка, онна хібі 5 мишен бар. Ага. Қаз бидді стойка 5 мишен. Итого биһә 5 стойка бар, оларда 5 мишен хібі 5 болар бар тағым бар. Оннук 5 площадка бар. Оқсай бұл күрәк боларына сөз хібі 5 мишеннақ күрәк болар. Білем бұл үті бүтті, білен результатар таққалар, онтан уже суперфинал болар. Финал бұл әресі. Олаты бары 5 площадкаға бартығар тұқтаққыт. Сүрбі 5 дейді. Сүрбі 5 тәуті. Сүрбі 5 үттігіт, ол түмігінен алтта суперфиналдыр. Әйші, борыс тойда бітті. Еще бас спорт әдегіне бұл. Бұл қағынақ, кобақ инден бар. Көбі алқырды ма? Тейкеләнін үрікте. Ерған оғыз кобақ. Анныла бұрыстой бұтақ кейтші оғыз. Онда полеттарда анонылақ бұрыстой бұтақтар бұғыла. Бұл компакт спортингден бұтақ спортингден да? Или Компакт спортингден да? Онтан стендовай стеріл бәден түгіл. Әме бұжы. Бұл тоқ болады. Стендовай стрельба разновидна. Қасталар. Опсаята стендовай стеріл бәден да? Стендовай стрельба. Программада бұл компактен бар. Компакт спортингден бар, онна спортингден бар, онна дуплетная стрельба ден бар. Манна ол дуплетная стрельба қолуыра маннык тоқ стойкаты пакын. Круг керін любой хиттен текінет. Баты мешенер қасты метрі
сүлбебес иңдеп күрдік те? Хорова? Био ним бол харага. Компакт один пидун метр. Здравствуй, Николай. Тосол. Қайта кеттің көл? Мәттах вода. Гыллал мала. Шедик настрой надо. Сіз сүлбебестен қайта таптығыны бұйды? Ага, яқпыла. Оныраңы синхрон бағатын сыстуыд, хаятуыд. Верхан полет болалы. Белеме хоқ. Қана жарық наны көлі? Индин бе? Спорт әттіне қанды. Спорт еттін өтеуін. Еға олатты, еға. Пока өлен жарықта маққа. Те результат істі орды бұлақты? Список тақуыта олы. Итот қанна таққары? Лети дорогу, скоро дорогу. Где был ты там, где Жура? Бұл олар өтіп. Окончание тақалик те. Өтен бүтілер өніне бұл қайы жалдыр. Өтен бүтен мәкеті әй жалдыр. Результат бітәлер? Алта кебік кеге. Ben Да? Хоқ, бен Ben хоқ. barağında. Тақын барың бар. Keler mi xeyerine? Қанна дейевіне? Манна дия? Miha просто telefonu sunna. Ee, Şeyleri yönetebil. Manna Kırıkta hemden bara. Orta şey diller, piragüstüller. Азартный игры ипотта. Сынялын көнер. Кыстамелена сумала салар туралар была. Макаров Аял, Песарев Александр, Чапалов Степан, Кобяков Николай, Николаев Арамир, Егоров Игорь. На финал. На финале Макаров Аял, Песарев Александр. Борются за первое место. Первое-второе место. Ага, Чапалов Степан, Кобяков Николай за третье место. Orada. Ne? Ne? Koy balga yapın orada. Bu olana behi doğru Aslan Stepanovic Mironov kereyger 60 turnir boladır. Kini Kılay kılasında bu kemne olur da ona. aha bu kalendarne bilangı ki bitinen bu Romçuk Avgust bite olar. Onu Aslan Stepanovic kereyger kuraktehi. Sülün sponsorlar jeger gene. Bileler almasa gen bana. Mesnoy dvor tuymadene. Toğlahne federasyya tendosti bu. Антон личный оны командный было, да? Ага. Это категорияларда один категорияга мастердар, международный класста мастердарлар, будем категорияга первый разрядта оны КМСтарлар, оны средняя группага все остальные. Ол дүтнен юниоры, женщины, оны ветераны ден группала балы. Онын колбары тергедилы алта номинацияның үшігітке біттер анытына қарадың. Антон командный де қайда зачет барары? Ата командный деңі олағынан командаға үш члені тар, үш кейі. Ол үш кейі төхі таппытын суммируден баранлар кемелдаға таппыт ол командаға ер. Ол командалар үш международникті болуын септі, жоны? А группаларда болуын септі? А группада болуын сен. Сыды группа болуын Сыды сеп? группа болуын сен. Кім команда тақырдақ барының? Все полында, по жизни перестрелил. Постоянно. И стал туда перестрелать и упал. Он статистика будет нам тонами. Турнира памяти нашего друга Александра Миронова. Приз беспроводной листов. На площадку называется неоднократный чемпион президент этапов Кубка России Игорь Егоров. Мастер спорта. Мох ты. Чемпион России среди юниоров Рамир Николаев. Новоиспеченный кандидат мастера спорта. Двукратный чемпион России Николай Кобяков. Мастер спорта. Неоднократный чемпион России в командах мастер спорта Степан Чапалов. Мастер спорта, представитель Замги, чемпион
Седьмых спортивных игр народов Республики Саха-Якутия Александр Пестерев. И заслуженный мастер спорта, вице-чемпион чемпионата мира Аял Макаров. По итогам этого суперфинала будет выявляться в группе А за третье место Чипалов Степан и Кобяков Николай. И за первое место Аял Макаров и Пестеров Александр. Угу. Стреляем синхронный дуплет. 3 судьи. Один с той стороны, один здесь. Дуплет с первым номером. Как стоим-то? Вот как я пригласил. Егоров, Рамир, Николай, Степан, Александр, Аял Макаров. Коля, смотрим полетом. Так, сначала одиночки. Сразу синхронно. Я по команде. Дай. Твой ВС, да? Пау. ВС. Еще раз. Дай. Пау. Пау. Решень F. А. Дай. Еще раз. Дай. А, Б. Е. БФ. Еще раз АД. Турауты оттыр. Турауты оттыр шеба тоғыр олар. Первый можно. Есть. Оба промах. Первый промах. Ей. Дуплеты. Макаров 1, Егоров 2, Чпалов 1. Первому старт.
стрелке за третье место выиграл Николай Кобяков. Поздравляем. За первое место выиграл Аял Макаров. Чемпионов. Итоги суперфинала. Тоқтак, Самат. Николай Рамир 20. Песнер Александр 20. Чипало Степан 21. Игорь Егоров 21. Аял Макаров 23. Кобяков Николай 23. Оу! Продолжаем, ребята. Тут Рамир Да, запрет первого права. За первого права. Одиночка не медал, О, одиночка не пата. Повторяй. Так те. Она синхронные дублеты. Тишина. Тихо. Оу! Я ударил. Эфатова. Я не брал. Победителем суперфинала становится Аял Макаров. Аял Макаров hadi. Басу, как ты дыракан? Аканиттен, бля, олдырат уйкун надо было. Игорь ты. Пристрелка кай подам растема, на потро. Mine Armir, kolay varan ya. Боги были с нами. Букайым бардын бу хәңелер билдирми. Олатта шөйдө даллар. Манны ме мастер, ме мастер. Мен F мен умна асып кайда атылдар. Не хиреже болду. Попон бу кулам. О, эфканы пытында басла. Бесполезно. А там нервировали? Эй, алdım. Потом барам. Сава пекарам. Успей давата. Кубки медали. Köyde, onları Türkiye'de. Tera mir kadar kurdu Türkiye'nin kuyuna tasta. Baktara hıllı higer güzel bu. Международник болады. Ne tuğu da kımız, ne matsalar da. Bu kategoriler var. Павлипуду, лоханны ката каявата, ставата. Kaya putih pak. Шиш, тахра пута, шиш без тушиш. Ну-ка, бля, что это? Решение занял Додохов Николай. Ветерандар. Он у нас единственный ветеран сегодня. Награду вручает Анатолий Семенович. Ну да, Анатолий Семенович. Грамота, медаль и Алмаз Акимбанка 10 тысяч рублей. Женщина. Первое место заняла
Нонна Миронова. С результатом 85 поражений мишени из 125. Она у нас тоже единственная. Первое место занял Рамиль Никаев, наш перспективный стрелок. Он сегодня показал великолепный результат, поразил 113 мишеней из 125 и вошел в шестерку сильнейших стрелков сегодняшнего соревнования. Рамиль, bu ikisinden bir öbürü uluğun cihazatın bağlıgın bilgin ikisinden olanları бұл рингтон Ишели алға потырымтан уже чемпион России среди юниоров болды. Онан быйыл бұл ринг өрбіде бұғақ тұттар бұдығар. Онан быйыл 2 хақа бұғаған тұттарар бұдығар. Тренировка бұл Александр Степанович одноклассника болырын бұдығынан болғанды бәйім апыттан, бәйім семьяматтан бестігінші. Категориясы келебет. Балғанге бұғытынан бұл категорияға 3 призовой место денеті. Оны Александр Беге чуға жонлара, аймақтара, табарыстығы приз тұрғанлар награждениені 5 местаға дері кәңден берді. Категориясы 5 место, 5 место Черкашин Олег. Тоған bir результаты. Эсон Прямыш аймақтарын атыртан приз. Вон ты читал. Төртүш местене Эге тоған bir школа Алексеев Данил. Данил, кем ерекенің өмірі? Намнар. Үш категорияға 3 местене Эльмятты Гырла тоғыған 6 школа Стекаловска Альбер, весной до. 2 местене Шишевская школа. Это Андрей Кузьмин. А вот страна бүгін хасарда Москваттан көтен қарманын Шишевская мишение жаты. Антон Семенович ағарынан тұттырар. Он с категории накрыта 6 школа. Константин Кудрявцев, быстрее вместе. Баскетбол мешкенеде призовой фонда бүгін чуға жонлара, аймақтар, табарыстар, приз тұрғандар 5 местеға ерекенген берді. Онан 5 местене в категорияға Олда Карпапаев, Сюзбен школа. Төртүш местене Евгений Иванов, Сюзбен школа. 4-й. Төрдүш сырывын төрдүш болды. Тағас онна. Билеттеген дене патты көптен олық фирма. Билет тайы. Динахудып. Сергей Кобяков белахтабит доға. Это Ргарден специально. Сергей Кобяков тені жахдақ тренер бар ванна. Бәйті бүгін барды? Бәйті бүгін соғады, балты өт. Мастер спорта России. Ашконытын Кузьмин, Альбер, Липусай, Иван, Дадухов, Василий. Оны алыша манитүгенге білехек лошадканы сұрашыр. Онына білехекке шүрдені таван Липусай, Иван, 5 место. 5 место не было. Ваня! Иван! Георгиевна Городов, Шишагоса школа. 2 место, он Юнистеры, Петер, Шишагоса школа, автор категория обостаты. Иккис и Аял Григорьевич Макаров, как всегда, победитель. Он заслуженный мастер спорта Романа Романбатов. 4-е место Степан Чапалов, 3-е место Кадаков Николай, 2-е место Пестеров Александр и 1-е место Макаров Аял. Внимание! Katta komandatan 100 местене Охотник 2 командалда.
Александр Песарев, Евгений Новгородов, Алексей Микрджанов. И ты с места Татарстана охотник 1, Шишигин Афанасий, Николаев Артур, Егоров Игорь, Сюси Балташкова. Востокоместера Татарстана Алмаз команда. Карпа Павел, Николаев Рамиль, Чипалов Степан, и Сюси Абдуликешкова. Главное, Рамир бар было. Молодец. Команда Горовод Аял Макарова, бүгінгі турнирдің абсолютный чемпионын. Алим Милова туттары. Беспроводной? Беспроводной, да? Александр Смолец, товарищ Владимир Павлов, специальный педикур. Самый тухтипетті. Ағастыр сәлей результаттақ бүгінгі турнир құтылаға ден оның тұттарының күнгі. Да, он это сюда. Да, кәлемдегі көптейінде тұттақ. Жақтан кәлбет пьестерептарға тұттары құдым бағара бұд. Пьестерептардан представитель. Балла, Саша олар дел. Саша, нема бейге тіревішті бұда қыпты. Бейге тіревішті. Бары кыттыхан, бары чөй байта барыстарга, бары кыттыс бүккітігер улахан мақталбын дердебін. Александр Саванович керейгер бұл үйтір көктейіз бұйыл 6 түгілім болды. Бұйылғы көріктейі хүддақ тыңағынақтық шөйдік. Мен боларын көрдік асты, погоды да тұрын берді. Финалға деді тыңағынақ кешсені тұн бары көрді бет. Александр Песарев, онына Аял Макаров, сүйіс түрден қасты өтейді бар. Сүйіс он бесті, сүйіс үбе бестен ұтанлар перемесені бұл жасылар. Кобяков Николайдың мен сүйіс он теташко өтеннеген қалан үхіс местені бұл жасты өт. Одан тек ұдды результатыр плотнайдар. Онықтан бұйылғы көріктігіге осынан бұйыл Рамир Николаев үшігай результаты көндіріжілі тебе юниор бұд 10 састақ ол сүйіс 10 ұтан 6 еркерін финалға ме өтті. Ота көрікті үшедік аста традиционны боларын күрдік результаттары шөйдер полеттары дағаны сығылықтарды мен істербен әкемді Аллаханны қоғаған деп өтейік. Қас көрікті әтші барыдай? Осая түрден 6. Қалай әлбән ер бұлақты? Әбілдер, онта ари бұл күріктегі календары тұл қоғыз сас соғыс дөйбетер сайын сағылынты болар өте болар мен сана бар күттачыта дөсел бәқ болу тегі ғанды. Тоқ бұдың таппадақ күріктегі таппадақ мүшен бітін барамыд, өтамыд бұдейін біде. Тоға қайдақ таппадақ бұды, қайда бол әненнен таппадақ бұдың көндеріне барды. Жарықтана? Жарықтана, жарық. Ағаяқта табыт, таппатағыр мешенде күнді тағам. Работа над ошибками ден. Обязательно ауруқ тақын, тоғады тақын бұл мен олбын рамирена. Бақтырағылы үйреттім, әкте. Бақтырағылы егер үйреттім, мен олық бүгін қолауыра бартын, тоқ бары барты хүббе үстүйіне өтті, бейрі хүббе төддітті. Оны мастар норматыдды. Мастар норматы. Білген кімі бұта асыққа чемпионат мира көджан ден кіреға. Онта білген Октябрьга Санкт-Петербурга оған құрақтығы болар Россияға, онны бұтеметті тоқ мастер норматы өлеректәк бұд. Красавчик. Олеген болғаны білген бұл қырадық аяқ хүспұт мүшендерін подтверди канан тоғы хүспұтын, тоқталта хүспұтын, оны білген карты көндерінектәк бұд. Работа на ошибками. Тебе нравится стрелять? Ну, спортинг? Да. Когда ты начал тренироваться? Вот, 1,5 года назад. Потому что показалось интересным очень. И это папа настаивал или сам? Сам настаивал. Сам хотел с ним пойти на тренировки и пострелять, да? Да. Да, он раньше это занимался. Пулевой, стрельбой занимается. Я думаю, это оказалось слишком сложным для меня и непосильным трудом. Так что я перешел сюда. А у тебя какое ружье? У меня Кемин, это отцовское. Крихов. Крихов, да? 1,5 миллиона, который стоит. А, Буда. Жора? Ну, спиди. Так, подержи-ка.
кого ты можешь подчеркнуть из твоих соперников, из местных ребят? Да, есть один, есть Черкашин Мичиль. Это стрелок по упражнению скит. Очень хороший, ну, стрелок очень хороший. Да. Трудный соперник очень. Сильный. А как ты думаешь, какая твоя сильная сторона при стрельбе? Какой у тебя характер стрельбы? Быстрый, там, работающий. Работающий это как? Ну, как сказать? Сложно сказать особо. Работающий это когда сразу выходит и сразу стреляешь, да? Нет. Когда долго, водишься и делаешь правильно все. С упреждением, да? Ну да. Можно просто взять и стрельнуть, а можно поработать и сделать, все правильно. Как? А тебе сколько лет? Мне 13. 13? Да. А какой класс? 7 закончил. Такой рослый. Выше папы уже, да? Как ты себя видишь лет через, скажем, 5? Никак, не знаю, как будет. У тебя же мечта есть, наверное? Есть мечта, да. Вот про нее и расскажи. Какая у тебя мечта? Мечта. Конечно же, занять мастер спорта, получить. И хорошо стрелять. Там, не знаю, из 205 промазать всего. Вот так вот. 195? Да, 195. Сделать хороших выстрелов. Олимпийский вид же спорта, да, спортинг? Нет. Зато здесь есть олимпийские виды, это упражнения такие как скит и трап. Скит это можно увидеть площадку и вот эти вот башенки. Одна большая и вон там маленькая. Из них выходит одновременно 2 мишени и нужно быстро попасть по ним. А в трапе низкий подъем, там 15 машинок установлено. И из одной точки выходит какая-то любая мишень из этих 3 машинок. Вправо, влево или вперед. Средний. Как-то вот так. То есть ты будешь очень долго тренироваться, да, этим видом спорта? Да. Да. Как получится. Когда окончишь школу, кем хочешь стать? По профессии. Ты же как хобби. Спорт это же как хобби будет, да? А по профессии кем хочешь стать? Занять должность отца и продолжить его бизнес. Как-то так. А бизнес у него строительный, да? Эн аннугар тоян болауын дир, ол аттағана. Конечно, он единственный наследник мой. Самый младший сын, это везде младший сын наследником бывает. Так что мой наследник. Строительная компания Сахастрой-Транс. Удачи, Рамир. Спасибо. Чакатат, Дарктан. Вам тоже удачи. Спасибо. Аял Григорьевич сөтөгөл агардылыбыт. Баспут неделага меситихилергенен, оны бүкүлөктеге мен бастабык кынан, абсолютно кыйлаак мен бубукунан. У төһөбөттәхай төһө кайдак тахамнак күрәктеһи болан астыны бүгүнгү күнгүнү. Ток бар, күчтәг ташлар бары балар. Мен була спокойно, деп чемпионат мира гентен деп быгыня нам упатам. Полеттер нормальный турбуттар. Онна триячилер, астровелдер, бристрел багана хачуй. Онан болана бары спортсменнар бары довольныйдар. Бары астындылар. Онна берем көтен бары желәтилер. Biz sport naha çoluluğa verir, naha doğru ıppat komitiger bebedin kıta bilge. Altıhan bultuğut tağını bilge de banikka hacabı, tabarstahut, biznes bite bebede kömülhevut. Onun biz sport olsundan. Atu. Kohan junlar vaktar taki maygıda ras. Oğlum mana aras ulustan bara sport tulan tümsemit. Etenge şey badı hacabı. Тоғы именно спортины Heги спортинан жарыктарга бахары мыкыды. Ото мен рудругаттан кырахжаман бутерекени утутун көрөмүн наха хергиледим. Бия колок бугата. Онтон букендики уйбан көсүс макарап кинер ызамбар буттарга басты көрөк тийбитин кытынча халлаган хаалан. Кытынча кигенге үскө 15-ти хүлбери мишенне көрөк тийдерден бар буттан. Басты көсө көрөк тийбитин кытынча үсүллахы онна спорт хаус клуб тугарган буппути кытынча үскө. Он на шидик Антонова уже тохтовако
2004 сыллахы федерация бұдың тәрбеп бет. Федерация халачтык. Федерация халачыда банк үстігініміз Макаров. Сүрді энтузиаст кейі. Саға бір чулу кейді. Кені бар болан бұл спортқа қалан берейін бей андайдуға білді бет. Онна Россияға мен бәрі ешірек біттен доғырдағы бұд. Арас құраттырға дейін нағалдықта барыстынды бұд. Бизнес біттерді көмірі сүйәвет, бәветер, поддержкалағы бұд. Арас құраққа теген бұл проблема друг боланы товарыстырын көрен көлен көміләділер. Биронов Саша наға шүйе бол әке. Наға товарыс бұд, наға күштәқ организатор, профессионал. Нар хоқты бұд, қолыбыра білген бары бұла бейхетті бұтыр хүджеті. Қоғыруда хыжамыз сөп болын ақтан бұд. Эдер хағығыр қомалтолақ тұқ бейі кәкке біттен тұран. Қомалтолақ бағай. Сөйлі ауылі хыжан. Товарыс бұдың бұмандық қылғы бейді күріқті етер емет ақтан ағырабыд. Оны жоны кәлендер бөшөй бай. Бұйыл наға күріқті болда. Кәпгені мен астырынеті шүгей олаты әтәңге. Төкейі оқ бұтыр бастан қылдырғы ғырған әнтен тұн. Әтәңге хажалдырттан көрен кейі өрер. Саша бұд бұйыл қылғы бейді мұнын ақтан тағырабыд. Онына бар бұдың тұқыратын турнирі оры тұруқ бұд. Степанчы балақты. Он тут билет товарас потом он новый потогар белелях. Burada taşlarga işlerden toqpar bari şoy bağıravın. Profesyonel sport конечно elbette bulukta onu fizkulturunu olu qayanda jertini qanada. Qaraqi manak yoga kurduk. Hasırday trenirovkalan etqanetnen doğrugutnen hatı qaman. Orqturgu hürer ame противопоказан elbette yana çanga. Qamı qanada. Мен bola bu hette hılba atağım edemler idi bolun. Нар қамыр туғына мештәдірді микрды қамыр боламын тұн жоллақ бұн деді. Нар итағаллақ қиғанар, итағаллақ бұлықына дары, итағаллақ қиғанар өре хаджар жоңы қоған бағында. Нар үшөй түстен өрен көтен бидді бірдері лоққы үшөй жоны күтталтыған, үшөй дүгілелен, үшөй жоны күтталдырған, кейі өрен көтен аяқтақ. Насырын яғыт нар үшөй болу. Бар үшөй кетірі.